Сәлем достар, бүгін көз қозғалтқыш бас ми нервтеріне тоқталамыз. Видеоны көрмес бұрын каналға жазылуды ұмытпа. Көз қозғалтқыш бас ми нервтеріне 3-ші, 4-ші және 6-ші жұп бас ми нервтері жатады. Көз алмасын қозғалысқа келтіретін бұлшықеттерге тоқталатын болсақ, оған жоғарғы тік, төменгі тік, медиалды тік, латеральды тік, жоғарғы қиғаш, төменгі қиғаш және қабақты көтеретін бұлшықеттер жатады. Аталған бұлшықеттерді 3-ші, 4-ші және 6-ші жұп бас ми нервтері иннервациялайды. Енді әрқайсысына жеке тоқталатын болсақ, 3-ші жұп бас ми нерві көз қимыл нерві, нервус окуломоториус деп аталады. Оның ядролары ортаңғы мида орналасқан және 4-ші жұп бас ми нервінің ядросы ортаңғы мида. 5-тен 8-ге дейін көпірде немесе ромб тәрізді шұңқырдың жоғарғы үшбұрышында болса, 9-дан 12-ге дейін сопақша мида немесе ромб тәрізді шұңқырдың төменгі үшбұрышында орналасқан екен. Енді ядроларына тоқталайық. Қозғалтқыш ядросы жоғарғы тік, медиалды тік, төменгі қиғаш, жоғарғы қабақты көтеретін бұлшықеттерді иннервациялайды. Ал вегетативті ядросы, яғни біріншісі Якубович ядросы, нұрлы қабықтағы қарашықты тарылтатын бұлшықетті мускулис сфинктер пупиляны иннервациялайды, сәйкесінше қарашықты тарылтады. Перля ядросы болса, кірпікті бұлшықеттерді иннервациялайды. Бұл бұлшықеттер жиылғанда көз бұршақ қалпын өзгертеді, солай адам алыстағы және жақындағы заттарды көре алады. Келесі тығыршық нерві нервус трахеарис және 6-шы әкететін нерв нервус абдуценс деп аталады. Аталған екі нервтің де бір ғана қозғалтқыш ядролары, яғни бір-бірден қозғалтқыш ядросы болады. Олардың аксондары шығып, тығыршық нервінің аксоны жоғарғы қиғаш бұлшықетті иннервацияласа, ал латеральды тік бұлшықетті 6-шы, яғни әкететін нерв иннервациялайды екен. 3-ші, 4-ші және 6-ші жұп бас ми нервтерінің үшеуі де фиссура орбиталис супериор, яғни жоғарғы көздік саңылаудан шығады.